Брифинг барысында басқарма басшысы экспорт мәселесіне де тоқталды. Бүгінде біздің өңірден Ресей мемлекетінің сауда желілеріне қарбыз, қауын және басқа да көкөніс өнімдері жөнелтіліп жатыр. Әйткенмен базар нарқында осы қарбыз қауынның бағасы былтырғыға қарағанда әлде қайда қымбат сатылуда. Мұны Сейілбек Нұрымбетов сұраныстың көбейгенімен байланыстырды. Ол сұраныстың көбейгені. Неге деп ойлайсыз? Өйткені көктемдегі қайғылы жағдай бар Өзбекстанда болған. Сардобаның су қоймасына. Оның бер жағында барлығы Өзбекстанның сол біздің Мақтаарал мен шекарадағы көп жерлердің барлығы егіс егілгеннен кейін су шайып кеткен. Мақтаарал ауданында да көптеген біздің жағы осы именно бақша көкөніс дақылдарын егетін сол аймақтарда бар. Соның өзі де біз ойлаймыз кейбір бір жағынан сол өнімнің егілмей қалуыда сұранысты көбейтіп тұрды өте. Ол үшін енді біздің шаруашылықтарға енді ол да жақсы деп айтуға болады. Өйткені өздерінің еңбегін тиімді бағада сатса, өткізетін болса. Егістің басынан кәдімгі 60 теңге 70 теңгеден іздеп жүр. Бұрындары қалай болған 25-30 теңгеден өткізеді. Жалпы жыл басынан бері облыстан күріш, балық, бидай ұны және бидай қалдығы, сабан секілді 5 түрлі өнім әлемнің 12 мемлекетіне экспортталуда. Оның ішінде қамыс пен бидай ұны шетелдерге алғаш рет жөнелтіліп отыр. Жалпы алғашқы жартыжылдықта аймақтан 16,5 миллион долларды құрайтын 47 мың тонна өнім экспортталыпты. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 118% артық. Гүлсім Нұрланқызы, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.